Саңырау құлақтарша қаптаған сауда дүңгіршіктері. Тұрғындар уәкілетті органдардан үй маңындағы сауда контейнерлерінің заңдылығы туралы жауап күтіп жүргенде, олардың саны одан сайын көбеюде. Восток 1 шағын ауданының адамдары бұл аумақта абаттандыру жұмыстары болады деп ойлады. Алайда оның орнына барлық антисанитариялық және қауіпті салдарлармен базарды аңғарды. Мәселенің мән-жайы келесіде. Восток шағын ауданының тұрғындары ұзақ уақыт бойы қайта құру кезеңінде пайда болған базардың өркениетті орынға айналуын күтіп жүрді. Шағын ауданды көркейтуге бағытталған жұмыстар қазірдің өзінде бар екені байқалады. Мысалға, мұнда ойын алаңы пайда болып, адамдар енді саябақ салынады деп ойлады. Бірақ өткен жылдың соңында адамдар жаяу жүргіншілер жолында 1-2 сауда дөңгіршігінің тұрғанын аңғарған. Олардың жұмыстары қыз-қыз қайнап жатты. Біреулер шелпек пісіріп сатып жатса, екіншісінде тамақтануға арналған дәмхана бар. Бір сөзбен айтқанда, айналаның барлығы базарға айналған. Көктен басталмай жатып, қазір мынау канализациядан неше түрлі шыбындар, көк шыбын бәрі ана біздің терезімізге жабысып, уже сасып отыр мен жер. Енді мынау қарама-қарсы тұрған мына базар бар ғой, рынок. Сол рынктың ішінде территория жетеді, пожалуйста, соған ауыссын. Я, оның ар жағында территорияң, біз оған ештеңе демейміз. Болған жағдайды маңай халқы бейнебір 90-шы жылдарға оралғандай әсерге бөлейтінін жасырмайды. Мұнда сондай-ақ септик қазылған және қазір ондағы су сыртқа төгілуде. Жақын маңдағы дәмханадан тартылған электр сымдары тұрғын үйдің балкондары арқылы жалғанған. Енді тұрғындар өз өмірлеріне екі есе алаңдайды. Дүңгіршіктердегі ілінбелі салынбалы электр сымдары бұл жағдайда адамдарды одан сайын үрейлендіреді. Халық жиналып барлық деңгейдегі әкімдіктерге хат жазып, прокуратураға барамыз дегенше тағы 3 контейнер пайда болды. Эти контейнеры уже горели. Вот чистые руки. Вот смотрите. Вот посмотрите, в каком состоянии. Хорошо, жерді берді. Бергеннен кейін бәрін канализация центральный сайғып беру керек. Водопроводты бәрін әкеп сайғып беру керек. Чтоб мыналарда су да жоқ. Әр жерден суды ақ білет. Канализациясын жаңа айтып отырмыз ғой. Қазіргі ол кішкентай ғана яма, ол кішкентай ғана шұңқыр. Ертең оны обязательный порядке оны сору керек. Ал оны сорған кезде мынау үйде енді біз қай жерде тұрмыз енді біз кәдімгі мынау қала ғой мынау енді бір совхоз емес ауыл емес бір кішкентай жер емес шағын ұят емес пе земляр частный собственность. Бұл арнайы мақсаты бар жеке меншіктегі жер. Мұнда сауда әкімшілік ғимараты болады. Онда ешқандай антисанитария жоқ. Су, септик барлығы бар. Ақша болған кезде жұмыстарды бастаймыз. Әкімдікте жоспарланған құрылыс туралы мынадай түсініктеме берді. Жердің иесі бізге Майғұдық қаласының егжей-тегжейлі жоспарлау жобасына толықтыру енгізу туралы бірнеше рет жүгінді. Біз ол адаммен жеке сөйлестік. Біз бұл учаске жобаға енгізілмейтінін айттық. Өйткені мұнда аудан әкімдігімен алаң қарастырылған. Сонымен қатар бұл нүктелік құрылыс болып табылады. Әкімдікте мемлекеттік сәулет құрылыс бақылауын одан әрі хабардар ете отырып, болашақ құрылыс нысанына тексеру жүргізілетін болады дейді. Уақытша құрылыстарға келетін болсақ, олардың саны артып келеді. Тұрғындардың пікірінше, мұнда олар болмауы керек, ал уәкілетті органдардың тексерулеріне мораторий кедергі келтіруі әбден мүмкін. Соған қарамастан халық әділдікке қол жеткізу үшін соңына дейін барамыз дейді. Арман Қазбекұлы, Серік Тоғаев, Наталья Заяц, 5-ші арна.